қазақстанда экология тақырыбына арналған алғашқы реалити шоу басталады түсірілім еліміздің барлық қаймағында өтеттеп деп жоспарланып отырып, қатысуға өтінімді кәмелетке толған кезгелген адам қалдыра алады 16 адамды іріктеп арасынан шын жеңімпазды анықтайды олардың әрғайсы өз эко жобасын тиіс реалити шоу көптеген экологиялық мәселелерге назар аударады шоудың женімпаздары қаржылай ұтысқа е болады. Жүрікке 10 миллион тенге, екінші орынға 5 миллион және үшінші орынға 3 миллион ұтыс қаралған. Жалпы жүлде қоры 20 миллион тенген құрайды. Жоба инвесторлар мен серіктестерді тарту есебінен қаржыландырылады осы экореалити шоу эко мекен деген а, жобаны бастаға отырмыз бұның үлкен қағидасы бір нәрседе бүгінгі күні қазақстанда сұрыптау кәдеге жарату осы тұрмыстық қатты қалдықтардың проблемаларының айқындау жөнінде оның түбіне жету ертеңгі күні бізде қандай мақсат тосып тұр деген ниетпен осы а, а, осы жобаны бастап отырмыз бүгінгі күні қарап отырсаңыз орташа сұрыптау коэффициенті 18 де пайыз ал елбасымыздың берген тапсырмасы бойынша жылдағы берген жолдауы бойынша осы сұрыптау көрсеткішін 30 пайызға жеткізу жобаның негізгі мақсаты халықтың эко мәдениетін дамыту реалити шоу хабар телеарнасының жаңа маусымында жел тоқсынға дейін көрсетіледі сондай ел ордыда да эко акция өтті халыққа эко сөмкелер таратты